Армысыздар көрермен, эфирде Бағыт, студияда Айжарқын Аспандиярқызы. Бүгін біздің хабарымызда қонақта Сұрыптау станциясының желілік полиция бөлімінің бастығы Бағлан Жарылқасынұлы. Студиямызға қош келдіңіз. Саламатсыз ба. Енді осы Сұрыптау аймағында, жалпы осы елді мекенде болатын қылмыстарды атап кетсеңіз, жиі орын алатын. Енді бізде көліктегі полиция департаменті, Қарағанды Сұрыптау станциясындағы желілік полиция бөлімінің қызмет атқару аумағы, ол осы теміржол және әуе көліктерінде қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету болып табылады. Енді біздің елді мекенде Қарағанды Сұрыптауда көбінесе ол ұрлық болады, сондай қылмыстар. Олында енді оның ең бастысы бізді алдын алу жұмыстарын жүргіземіз, оларды болдырмау бойынша көптеген профилактикалық жұмыстар жүргіземіз. Енді шынымен де жаңа темір жол болғаннан кейін адам көп, қарбалас қой, ол жерде темірдей тәртіп керек, тазалық керек. Әрине. Ал енді осы заң бұзушылықтарды алдын алу мақсатында жаңа жұмыстар атқарамыз деп жатырсыз ғой, толығырақ тоқталып кетсеңіз, ол рейдтік іс-шаралар ма, түсіндіру жұмыстары ма? Енді ең көбінесе қазір айтамыз ғой, ол ең бірінші ол алдын алу жұмыстары. Ол көбінесе біз жаңағындай кездесулер көп жүргіземіз. Және де осы елді мекендер бар, темір жолға жақын жерлерде. Соларда мектептер бар. Солармен біз оқушылармен және де мұғалімдермен көбінесе кездесулер өткіземіз. Ол не себепті дейсіз? Онда бізде темір жол өте қауіпті аймақ. Жолды жүгіріп кету, сол жерден пойыздың астына түсіп кетпеу үшін сондай жұмыстар жүргіземіз. Және де көптеген жедел профилактикалық іс-шаралар жүргізіледі бізде. Енді қазір республика аумағында өздеріңіз білесіздер, осы есірткіге тосқауыл қою мақсатында қарасора бізде өткізіліп жатыр. Жедел профилактикалық іс-шарасы, онда біз пойыздарда ең біріншіден түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз. Осы есірткінің зиянын айтамыз. Сосын оның таратпауын, салдарынан айтамыз, тарату салдарын, қандай ол қауіп екенін айтамыз. Және де рейдтік шаралар ол итпен көбінесе іздестіру жұмыстарын, бізде мына жедел жұмыстары жүргізіледі. Сонымен қатар біз енді жолаушылар пойыздарда кездесу деген шаралары бар. Ол біз пойыздарға шығамыз, біздің қызметкерлер жаңағындай брошюралар дейді, және сосын жаднамалар, сосын қазір көбінесе өздеріңіз білесіздер, цифровизация болып отыр ғой. Пойыздарда телевизорлер орнатылған, сол жерлерде біз роликтер шығарамыз, осы қандай профилактикалық іс-шаралар жүргізіліп жатқанын. Сонымен қатар енді халықпен кездесу көбінесе сондай жұмыстар. Ал енді осы заң бұзушылықтарға жол бергендерге қандай шара қолданылады? Енді заң бұзушылық, ол егер дәлелденсе, ол әкімшілік жауапкершілік және қылмыстық жауапкершілік бар. Сондайға тартамыз. Өз арнайы бапқа байланысты. Арнайы бапқа. Енді және де жаңағы тағы тоқтап кетейін, ол дәлелденген кейін біз тағы да сол ұйымға, мысалы біз КТЖ мен тығыз жұмыс істейміз, оларға ұсынымдар жазылады. Енді егер бір қылмыс жасалынса, сол қылмысты болдырмау салдарынан, болдырмау бойынша қандай жұмыстар жүргізілу қажет екенін сондай бір ұсынымдар жазамыз. Енді жоғарыда жаңа атап кеттіңіз, ұрлық мәселесі жиі кездеседі деп. Жалпы осы ретте бір статистика бар ма? Тоқтала кетсеңіз. Статистиканы айта кетсек, бізде қазір жыл басынан бері енді жалпы алғанда 80 қылмыстық құқық бұзушылық болды. Оның ішінде 34 осы неге 34 қылмыстық іс болды. Ол жерде енді бізде ұрлық бойынша 20 фактісі болды. Енді оның көбісі қазіргі уақытта ол барлығы ашылды. Енді қалғандары істер әлі тергелуде. Ал жаңағы алдын алу нәтижелері қандай? Профилактика нәтиже беріп жатыр ма, тиімділігін? Әрине, нәтижесі өте жақсы. Қазіргі уақытта айтатын болсақ, біз қазіргі уақытта 15%-ға төмендеді қылмыстардың болуы. Және де бізде, қазір айта кетейін сізге, біз темір жолында қауіпті жер болғандықтан кейін темір жолда малдар көп жүреді. Сол малдарды қағып кетуі көп болған былтыр. Қазіргі уақытта біз 3 есе азайттық оны. Былтыр 73 факт болса, осы 6 айда, қазіргі уақытта уже 23 факт. Бұл нәтиже, профилактика нәтижесі деп ойлаймын. Өйткені қазір көп осы мал шаруашылықтарының басшыларымен кездесулер өткіземіз.
оларға бірнеше мына роликтерді көрсеттік, сосын түсіндіру жұмыстары соғысын салдарынан мен ойлаймын, қазір енді үш есе азайттық. Енді КТЖ мен тығыз жұмыс жүргізілуде, мына нелер қоршаулар салынып жатыр, малдар өтіп кетпеу үшін видеокамералар қойылып жатыр дегендей сондай жұмыстар. Қазіргі уақытта енді біз акиматпен, әкімдікпен де тығыз жұмыс істеп жатырмыз. Бұл жерде әрбір малдың қазір чип, құлағына чип жасайды. Ол қай мал иесіне тиесілі екенін білеміз біз. Егер малды қағып кетсе, енді біз сол чип бойынша малдың иесін табамыз. Бұл жерде жаңағы малды қағып кеткен кездегі кім кінәлі болады? Бұл жерде ең біріншіден кінәлі ол малдың иесі. Қарамаған үшін. Малдың иесі енді түсінеміз, олар адам жалдайды, мал бағатын адамды. Өзінің арнайы бір мал бағатын жерлері болу керек. Олардың арасында біз енді түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз, көрсетеміз, енді қандай қауіп екенін. Сосын екіншіден ол КТЖ. Жаңағында айтамыз ғой, ограждение салу керек деп. Ол да бір жұмыс. Қазір енді қолға алынып жатыр, ия, бұл бағыттағы жұмыс. Барлық қолға алынып жатыр, ия, қазір уақытта мына Дария жарық деген жер, қазір енді біздің келісіміз бойынша әкімдікпен және де мына КТЖ-мен сол аралықта қазір ограждение салынып жатыр. Енді бұнда біз тоқтамаймыз, ары қарай бұл жұмыстарды жалғастырамыз. Сол енді ойлаймыз, енді біздің қала тұрғындары, мына ауылдың тұрғындары сол түсінушілікпен қарайды деп, және де өз міндеттерін жақсы орындайды деп, енді малдарды қарау керек деп. Енді білеміз, президентіміз сервистік полиция енгізген болатын, жалпы бұндағы нәтиже қалай қазір? Қателеспесем, пилоттық жоба ретінде ол бізде Қарағанды өңірінде ең алғаш енгізілді. Сервистік полиция бұл қазіргі уақытта бізде өте жақсы дамып келе жатыр. Бұл полицияның халыққа деген жақындығы. Оған әрдайым көмектесе білуі, қандай жағдай болса да, вокзалдарда, өздеріңіз білесіздер де, көптеген жағдай болады. Бала жоқ болып кетеді, енді адам көп болғаннан кейін, білесіздер. Сумканы абайсыздан бір жерде қалдырып кетеді, телефонды зарядқа қойып қояды да, абайсыздан ұмытып кетеді дегенде. Біз оған ылғи да өз көмегімізді көрсетеміз. Енді ол біздің ең біріншіден біздің міндетіміз. Екіншіден ол біз әрбір адамның сұрауын қараусыз қалдырмаймыз. Егер біздің компетенцияда болмаса да, уәкілетімізде болмаса да, біз қалай оға жолдарын көрсетеміз, қалай бару керек екенін, қалай істеу керек екенін бәрін көрсетеміз. Яғни халықпен тығыз қарым-қатынас орнатылған ашықтық заманы дейсіз ғой. Иә, әрине. Ал енді осы материалдық базалық жабдықтарға келетін болсақ. Енді материалдық жабдықтар қазір енді президентіміз көбінесе көңіл бөліп отыр, цифровизацияға. Қазір осы цифровизациясының арқасында біздің қызметкерлер жақсы жабдықталып отыр. Мына қазір көптеген жаңадан компьютерлер берілді, сосын мынау қазір планшеттер беріліп отыр, видеорегистраторлар дейді. Ол біздің полицияның жұмысын жақсы кішкене жеңілдетеді. Және де мысалы халықпен жұмыс істегенде оның уақытын көп ұстамай, тез жұмыстар жүргізіледі, тез несі болады, рәсімдеу жұмыстары тез жүргізіледі дегендей. Сол енді олардың барлығы қамтылып жатыр уақытында. Сол енді сондай-ақ жаңағы бейне бақылаулар барлық жерде орнатылған ғой, бұл да бір қылмыстың ашуына өз септігін тигізіп жатқан шығар. Әрине, қазір бұл бойынша бізде КТЖ мен өте тығыз жұмыс жүргізіліп жатыр. Қазіргі уақытта мына Қарағанды қаласының өзінде 257 камера орнатылған. Қазір тағы да біз ұсыныс бердік, тағы да бір 150 камера орнату бойынша. Бұл өте дұрыс айтып отырсыз, жақсы септігін тигізеді, өйткені қазіргі уақытта енді қылмысты тез ашу. Соған септігін жақсы тигізеді осы камераларын жақсы. Қазіргі уақытта біз енді КТЖ-мен бірлесіп ситуационный центр дейді, вокзалда ашылуда. Бірге қазір сол мәселені қарастырып жатырмыз. Біздің қызметкер және осы КТЖ-нің қызметкері бүкіл камераларды барлығын орнатқаннан кейін бізде соны қарап алдын ала уже бір жерде қылмыс болайын деп жатыр ма, немесе жаңа сумка алдырып кете ма,
тез ашуға, сондай септігін тезетте олейм. Енді қазіргі уақытта осы видеожетон дейді. Осы ол бір жағынан енді сол қылмыстың болғанын қалай мән жайын уже көре аламыз біз. Дәлел ретінде керек қой. Сосын ол екінші жағдан біздің қызметкердің несі, қауіпсіздігі. Қазір енді өздеріңіз білесіздер, қаншама азаматтар енді өте негативті біздің полицияға. Соны енді біз олардың несін, ойларын жақсы жаққа бұрмалау үшін біз енді көптеген жұмыс жүргізіп жатырмыз. Енді полицияның беделін көтеру деген біздің ең бірінші мақсат. Ол енді мақсат қалай жүзеге асады. Біз енді осы қылмыстарын алдын алсақ, қауіпсіз қала, қауіпсіз мемлекетті құрсақ, ең бірінші 30 мемлекеттің арасына кіргеніміз, ол ең біздің беделді ойлаймын енді. Енді кадр тапшылығына келетін болсақ. Кадр тапшылығы болғанда, қазіргі бізде енді өздеріңіз білесіздер, көптеген жоғары оқу орындарымыз бар. Біздің ведомстволық, ол мына өзімізде Қарағандыда бар, мына Қарағанды жоғары мектебі Алматыда бар. Жақсы дайындайды. Біз алдын ала адамдардың санын береміз, қанша қызметкер керек екенін өзімізде мектептен кейін түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз. Мектептен кейін балаларды аламыз да, енді құжаттарын дайындап, сол неге академияға жолдаймыз. Оқу бітіргеннен кейін енді бізге келеді. Онда енді қатты тапшылық жоқ деп ойлаймын. Жоқ. Ал енді осы полиция болам деген жастарға қандай кеңес берер едіңіз? Енді қазіргі уақытта енді біздің президентіміз және біздің министріміз генерал Мырза мына Ахметжанов полиция қызметкерлеріне өте жақсы көңіл бөліп отыр. Қазіргі уақытта біздің әлеуметтік жағдайларымыз жақсарып отыр. Міне, неміз жалақыны көтеріліп отыр. Пәтер ақысы беріліп отыр дегендей. Және де мынау қамтамасыз ету, жаңа материалды қамтамасыз ету бәрі жақсы жағынан көрсетіліп отыр. Соның бәрін біз жастарға жеткізіп отырмыз. Көптеген перспективаларды көрсетіп отырмыз. Өсуге болатын сол енді. Енді сіздің ойыңызша жаңағы 21-ші ғасырдағы полиция келбеті қандай болу керек, қандай қасиеттерге ие болу керек? Жаңағы айтып кеткендей, ол үлгі болатындай басқа қызметкерлерге халық арасында не үлгілі, сыпайы, беделді болу керек. Әрбір халық оған сене алатындай ғып, қажет кезінде көмектесе алатындай сондай бір қызметкер болу керек. Енді өзіңізді айтып кетсеңіз, бұл салаға қалай келдіңіз? Енді өзім әкем полицияда жұмыс істеген. Қазір зейнетте. Сол енді әкемнің жолын қуайын деп жұмысын көріп, ол көретініз күнде таңертең кешке дейін қылмыскерлерді ұстайтын соған қызыққан. Содан кейін енді Астана қаласында полицияға өз бет бұрдым. Қазіргі уақытта мен 18 жылдан аста жұмыс істеп келе жатырмын әртүрлі салаларда. Сол. Енді алдағы жоспармен бөлісе кетсеңіз, сіздердегі желілік полиция. Алдағы жоспар енді біздің осы Қарағанды сұрыптау станциясындағы желілік полиция бөлімінің беделін көтеру, қылмыстарды болдырмау, алдын ала профилактикалық шараларды жүргізіп, осында енді өзіміздің полиция беделін халық арасында көтеріп, сонда қызмет атқару өзіміздің Қазақстан Республикасына. Енді Бағлан Жарылғасынұлы студиямызға келіп, уақытыңызды бөліп, сұрақтарыма жауап беріңізге рахмет айтамыз. Алдағы жұмыстарыңызға тек сәттілік тілейміз. Рахмет. Құрметті көрермен, бізге берілген уақыт осымен тәмам, мамандықта жүздескенше.